Су шаруашылығы маркетинг мекемесінің ұйымдастыруымен қала тұрғындарына арнап танымдық экскурсия өткізілді. Мамандар келушілерді су таратудың автоматтандырылған жүйесімен таныстырды. Келушілерді көп қабатты тұрғын үйлерге апарып, су құбырларына тұрып қалған қалдықтардан тазарту жұмыстарын көрсетті. Үй төрағаларының қатысуымен өткізіліп жатқан шарада түрлі сауалдар қойылып, тұрғындар мамандардан көкейкесті сұрақтарына жауап алды. Вот центральный счетчик. После центрального счетчика у нас метров 20 идет труба, это самое, как его? Водоканаловская. Тогда не должен. До ящика. До ящика. Вот и теперь ящики у нас распределительные. После распределения каждый дом. А здесь вот у нас прорывало. Это неправильно. Тогда не должен это. От ящика. А как это определить вот эту, как его, предел, где мы должны, а где мы не должны? От ящика водомер стоит, да. От водомера до конца ваш. А вот ящика индивидуально. Индивидуальный водомер ваш. Вот теперь вот это правильно. Көп қабатты үйлерде бүгінде ішкі су жүйесін жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Құбырлар жаңартылып, әр үйде орналасқан есептегіш құралдары жертөлеге шығарылуда. Экскурсия барысында үй төрағаларына су есептегіш құралдарының бір жерге топтастырылуының артықшылықтары баяндалды. Вот, который передали, здесь уже на баланс нам передали. Здесь, если раньше квартира у вас, если сорвана пломба, вы оплачивали штраф. Если водомер сломано было, вы меняли за свой счет. А здесь за срыв пломбы, если кто-то украдет водомер. Нет, не отвечает, потому что... Водоканал отвечает. Алда атқарылар жұмыстарда біршама. Көп қабатты үйлердің басым бөлігінде ішкі су жүйелері ауыспаған. Қалада 1700-ге жуық үй болса, оның 500-інде ғана ішкі су өлшеуіш құралдары жертөлеге түсірілген. Алдағы жоспар бұл жұмыстың орындалуын 100%-ға жеткізу дейді мекеме мамандары. Ай сайын жоспар құрғанбыз, жыл сайын 100 үйден сондай үйлерді шығарып жатырмыз. Жаңағы үйдегі су өлшеуіш құралдарды жертөлеге түсіріп, жаңарту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сол жұмыс Құда қаласа келесі жылда жалғасын табады дейміз. Биылғы 100 үй жоспарлаған жұмысымыз бар. Ол үй биылғы жоспар осы биылғы жылмен орындалады. Тұрғындарды сөзге тартып көргенімізде судың тазалығы мен сапасына мекеменің атқарып жатқан жұмыстарына өз ризашылықтарын білдірді. Әсіресе су есептегіш құралдарын топтап жертөлеге шығарып, ішкі су жүйесін ауыстырғалы судан мәселе болған емес дейді олар. Работой водоканала я очень довольна. И 5 лет мы не знаем проблем с водой. Бізде 5 жылдан бері су мәселесі болған емес. Өйткені біз орталық су жүйесін толықтай ауыстырдық. 90 су есептегіш құралын жертөлеге шығардық. 1 жылдан соң олар барлық су есептегіштерді тегін ауыстырып берді. Ол кезде әр есептегіш құралының бағасы 7,5 мың тұратын. Біздегі барлық 90 су есептегіш құрал су жаңа. Енді 5 жылдан соң мекеме балансына өттік. Мәселе болмайды енді. Қандай мәселе орын алса да, мекеме өзі жөндейтін болады. Біз үшін өте ыңғайлы. Теплотранс мекемесі де дәл осылай істесе ғой. Жаңғырту бағдарламасы сияқты емес. Ол кезде шығын көп болып кетеді. Ол мекемеде жылу жүйесін толықтай ауыстырса екен. Халық ақшасын ортадан жинауға келісер еді. 5 жыл бұрын су жүйесін жаңартқан кезде ақысы 14.500 теңге болды. 1 жыл несие арқылы бөліп төледік. Біз үшін өте ыңғайлы. Экскурсия барысында тұрғындар бірнеше нысандарды аралады. Олар судың ұңғылау арқылы қалай шығарылатындығын, қалай залалсыздандырылатындығын, кәріз жүйесіне түскен қалдық судың қалай тазартылатындығын өз көздерімен көрді. 2009 жылдан бері реконструкция жұмыстары жүргізілген су тазалау станциясында бүгінде атқарылып жатқан шаруа да ауқымды. Қаладан келген лас суды тазалайтын станцияда қалдық су механикалық және биологиялық әдіспен тазартылады. Механикалық әдістен кейін 50%-ға дейін тазартылған су ары қарай органикалық заттардан ажыратылады. Ол үшін биологиялық әдіс іске қосылады. Станцияда тәулігіне 100 мың текше метрге дейін су тазартылады екен. Қосымша жаңа желіде іске қосылса, ол 50 мың текше метрдей суды тазартуға қабілетті. Қуаттылығын арттыру мақсатында нысанға жаңа қондырғылар орнатылған. Енді станцияның қуаттылығы тәулігіне 150 мың текше метрге дейін су тазартуға жетпек. Жұмыс ауқымды, бірақ кәріз жүйесі арқылы ағып келген қоқыс қалдықтары апаттық жағдайларға да алып келіп жұмысымызға кедергісін тигізеді дейді маман. Техникалық, технологиялық жаңағы процестің барысында көптеген өте күрделі процестер жүріп жатқаны көрінді. Енді осы қонақтарымыздың арқасында, жаңа домкомдардың арқасында, одан жаңа осы көпшілік көріп отыратын көрермендерге айтатынымыз, не деген осындай күрделі
күрделі процесстер жүріп өтеді. Не деген насостар, не деген жаңағы көптеген оборудованиялар жұмыс істейді. Ал бізде қалада осындай авариялық жағдайға көптеген жағдайлар әкеп тұрады. Ол дегеніміз қалалық жаңағы шайын су тазартқыш қондырғыларына қаладан келген судың құрамында болатын көптеген тастамауға болатын заттар тасталғандықтан олар мысалы насостарымызды істен шығарады. Әйтпесем жаңағы көптеген жаңағы улы заттар келген кезде биологиялық процестерді өзгертіп, олардың барлығы микроорганизмдер өліп қалып жағдайлар болады. Оның барлығы авариялық жағдайлар деп есептелінеді. Сондықтан қала тұрғындарына осы жағдайды пайдаланып айтатынымыз, канализацияны қолданудың мәдениетін ұстап, сол ережелерді сақтап жүрсек, сонда біздің жұмысымызға да онша кедергі болмайтынын ескерткім келеді. Судан ажыратылып алынған қалдықтар да мұнда кәдеге асырылады. Ауқымды кешенде қалдықтарды өңдеу цехы жұмыс істейді. Су тазартылғаннан соң шыққан қалдықтардың екі түрі осы цехқа келіп түседі. Цехтың жұмысы қалдықтардың қоршаған ортаға тигізетін залалының әсерін азайту. Здесь применена польская технология, то есть цех новый, построен в 2017 году. Цех жаңадан салынған 2017 жылы іске қосылды. Қазір қалдықтың екі түрін өңдеп, биогаз өндіреміз. Көлемі сағатына 250-260 куб метр. Өндірілген газ қазандықтарға жағылады. Алынған жылу энергиясын өз қажеттілігімізге пайдаланамыз. Ал электр энергиясын жалпы қалалық энергия желісіне жіберу үшін пайдаланамыз. Қазіргі таңда тәулігіне 9000 киловатт электр қуатын өндіреміз. Мекемеде мұндай танымдық шара жылда өткізіліп келеді. Мақсат тұрғындардың коммуналдық жүйені пайдалану мәдениетін сақтауға шақыру, мекеме жұмысымен таныстыру. Естеріңізге сала кетейік, су шаруашылығы маркетинг мекемесінде арнайы мейірімділік қоры жұмыс істейді. Мекеме осы қор қаражаты арқылы мұқтаж тұрғындарға ішкі су жүйесін жаңарту жұмыстары үшін мердігер компаниялармен келісе отырып 50%-ға дейін қаржылай жеңілдік жасай алады. Нұрзина Төрехан, Антон Семенов, ТВК телеарнасы.